Асқар таудың басына балапан ұшып шыға алмас. Я, санаулылар ғана тәуекелге бел буып, құзаршыңдарды бағындырады. Тауға шығу талайға бұйырғанымен, одан түсу кейбіреудің тағдырына жазылмайтыны да рас. Шатқалдары шыдамдылық пен әккілікті қажет ететін әлемдегі ең биік таулар туралы толғасақ. Эверест. Әрбір альпинистің арманы ғаламшарымыздың ең биік нүктесі 8848 метрлік Джомолунгманы бағындыру. Әйтсе де ол сіз ойлағандай оңай шаруа емес. Арман арқалап барғандардың жыл сайын кемінде 10 шақтысы қайтпай қалып жатады. Шыңға шығамын десеңіз, қалтаңызда терең болған абзал. Себебі құзарға көтерілудің құны шетелдіктер үшін $11,000. Бағаны емес, биіктікті бағындыруды қымбат көретіндер сонда да толастаған емес. Мәселен, былтыр 807 адам шыңға шығуға мүмкіндік алған. Джомолунгма шыңын бағындыру тарихында 280 альпинист тау басында мәңгіге қалып қойған. Құрбан болғандардың жартысы қар көшкінінің астында қалса, 16%-і тау ауруынан көз жұмған. Олардың мүрдесін эвакуациялау аса қиын болғандықтан таудан мәңгілік тұрағын табады. 8091 метрлік Анапурна шыңдары. Калигандаки өзенінің Гималайды қиып өтетін тұсында үлкен шатқалдың шығысында орналасқан. Таудың оңтүстік беткейі Эверест тауының оңтүстік батыс беткейімен салыстырғанда 914 метрге биік. Анапурна ең биік таулардың тізімінде 10-шы орынға ие. Және Гималайдағы биіктігі 8000 метр шыңдар арасындағы ең алғаш танылғаны. Салыстырмалы түрде алсақ, Эверестке шығу әрекеттерінің 1-2% қайғылы аяқталса, Анапураға шығушылардың 1/3 қайтыс болады. Яғни шыңға шыққысы келетін альпинистердің 40%-ы оның баурайында қалады деген сөз. Тұңғыш бұл шыңды 1950 жылы француз экспедициясы сәтті бағындырды. Биіктігі 4695 метр Монблан, Еуропадағы ең биік тау. Франция мен Италияның шекарасында орналасқан оның аумағы 50 километрді құрайды. Десе де тәжірибелі альпинистер үшін бұл аса қауіпті шың емес. Бірақ тағдырдың қандай да бір ойынына байланысты. Оқыс оқиғаның рекордтық деңгейі осында тіркелген. 2 ғасырдан астам тарихы бар ақтаулар бірнеше мың альпинистің өмірін қиды. Бұл жағынан ол құс қанатын талдыратын Эвересті де артта қалдырады. Гималай сілемдерінің ең биік нүктесі Нанга Парбат. Мұнда көк түреген бірнеше шың бар. Ұшар биігі 8126 метр болса, солтүстіктегі етегі 7910 метр, ал батыстағы шыңы 8000 метр шамасында. Эверест альпинистер арасында танымал болғанға дейін Нанга Парбат туристердің назарын өзіне аударып тұрған ет, алайда оған шығу жолында қаншама адам көз жұмды. Сондықтан ол киллер тау деген атқа ие. Гималайдың тағы бір қараса көз тоймайтын сілемі 8586 метрлік Канченджанга. Ол Непал мен Үндістан аумағында. Бұл әлемдегі 3-ші орында тұрған шың. Канченджанга атауы жергілікті халықтың тілінен аударғанда қардың 5 қазынасы деген мағынаға саяды. Оның бұлай аталуына мұндағы 5 шың себеп болған. Ал жергілікті лими тілінде тауды Суэлнама деп те атайды. Бұл біз әрқашан сәлем беріп отыруға тиіс тау деген мәнде. Канченджанга шыңына бірінші болып 1955 жылы 25 мамырда құрамында Джордж Бент пен Джо Браун мүше болған Британ экспедициясы сәтті көтерілген болатын. Осы уақытқа дейін тек 190 ержүрек тауға өрмелеуші ғана бұл биіктікті бағындыра алған. Қауіптілігі соншалық, альпинистер арасында өлім жітім аз болмайды. Биіктігі 8614 метрлік К2 немесе Чагоре құзары. Шың Пәкістан мен Қытай шекарасындағы
Қарақорым тауларында. Бұғанда шығу аса қауіпті. Өйткені шатқалы шалыс қадамды кешірмейді. Статистиканы сөйлесек, оны бағындырғысы келген әрбір төртінші альпинист құрбан болған. Сондықтан да жергілікті халық өзара жаналғыш тау деп те атайды. Алғаш рет бұл мұзарттың шарбасына 1954 жылы адам аяғы тиді. Чагори Эвересттен кейінгі екінші ең биік шың болғанына қарамастан, өрмелеп шығу одан да күрделі. Бұл ешбір адам қысты күні шығуға батпаған әлемнің 8000 метрлік шыңы болып есептеледі. Қасында күнде көріп жүргендерге таулардың биіктігі байқалмайтында болар. Десе де қанша қауіпті болса да, тау баласы тауға қарап өсетініндей, альпинистер биіктікті бағындырудан тайсалмақ емес.